Оңтүстік Қазақстан облысында бағаның негізсіз өсуіне жол берілмейді. Осы мақсатта штабта құрылған аудандарда мобильді топтар жұмыс істеп жатыр. Шымкенттегі 15 базар мен 100-ден астам ірі сауда орны және 120 жанар жағармай бекетіндегі бағаларды бақылауда ұстап отырмыз, дейді жергілікті әкімдіктегілер. Мемлекеттік қызметкерлерден құрылған 4 жұмысшы топ күнде сол жерлерді аралап шығып, сараптама жасайды екен. Бағаның ырықтан шығып кетуіне жол бермеу мақсатында облыстағы бірқатар отандық тауар өндіруші ірі кәсіпорындар мен өндірген өнімінің бағасын өсірмеу жөнінде келісімдер жасалыпты. Бірінші кезекте тамақ өнеркәсібі мен құрылыс саласына баса назар аударылған. Жалпы алғанда теңгенің еркін айналымға жіберілу отандық өнімнің экспорттық әлеуетін арттырып қана қоймай, ішкі нарықта өзгенің емес өз өнімдеріміздің сатылуына жол ашады, дейді мамандар. Біздің өзіміздің отандық жаңа жеңіл және тамақ өнеркәсібімен айналысып жатқан кәсіпорындарда өзінің пайдасы бар. Себебі бізге негізінен олар импорттық тауар болып келеді олар. Енді біздің өзіміздің отандық тауар өндірушілер өзінің жаңа өндірген өнімнің құнын менен пайдасын көріп отырып, біздің өзіміздің нарықта сатылуға мүмкіндік пайда болып отыр деп есептеуге болады.